Асланбек Шынбергенов алғашқы жекпе-жегінде жеңіске жетті. Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиада комитетінің мәліметінше Асланбек Шынбергенов 71 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Бокстан Қазақстан командасының капитаны Асланбек Шынбергенов 5 наурызда Буссо Арцициода өткен лицензиялық турнирдегі алғашқы жекпе-жегінде жеңістің туын желбіретті. Алғашқы кездесуінде оның қарсыласы фин боксшысы Сэм Маравати болды. Шынбергенов сенімді түрде басым түсіп, жарыстың келесі кезеңіне өтті делінген хабарламада. Бұған дейін Махмұт Сабырхан мен Нұрбек Аралбай 2024 жылдың 4 наурызында Буссо Арцициода бокстан өтіп жатқан лицензиялық турнирде жеңіске жеткені мәлім еді. 2024 жылдың 3 наурызында Сәкен Бибосынов Қазақстанға алғашқы жеңісті сыйға тарту етті. Жанкүйердің былғары қолғап шеберлеріне артып отырған үміті зор. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains